Сәлем-сәлем, достар, эфирде Review News. Сіздермен мен Ержан Мұхатаев. Өздеріңізбен қайта қауышқаныма өте қуаныштымын. Енді күнделікті сағат 17:30-да шоу-бизнес жаңалықтарын жеткізетін боламыз. Бүгінгі бағдарламада көретіндеріңіз. Азамат Сатыбалды Қазақфильм президенті болғалы алғашқы кинотусовкасын өткізді. Коммерциялық бағытта жылына 10 кино түсіретін боламыз. Қазақ киносының қара шаңырағына келген азаматқа әріптестері қандай кеңес берді? Элементарный туалет привести в порядок. Назар Шарханның өзіне көңілі толмай жүр. Енді көңіл прям қанағаттанып жүрген жоқ өзіме. Актер осымен мансабын тоқтата ма? Даже кетіп те қалуым мүмкін актерліктен. Альфа тобы жақында Қазақстанда аралап тур өткізбек. Альфалықтар концерттеріне қаншалықты дайын? Бұл жағын идеальный болады деп айта аламын енді. Қазақ киносы күні кеше дәл Голливудтағыдай қарқынмен аталып өтті. Қазақфильм президенті орынтағына жайғасқан Азамат Сатыбалды ұйымдастырған бұл тұңғыш кинотусовка. Тұралап қалған мекемені қайта жандандыру Азаматтың қолынан келе ме? Ол кино өндіріске қандай жаңалыққа келмек? Әріптесім Гүлдана Мұқан анықтап қайтты. 12 қыркүйек Қазақ киносының күні. Мерекеде киногерлер бас қосты, ал актерларды бір алаңға жинаған Азамат Сатыбалды. Еске салсақ, таяуда ғана Қазақфильм президенті орынтағына жайғасқан Сатыбалды мырзаның бұл алғашқы жиыны. Бүгінгі жиын мақсаты қазақ фильмінің бар екенін көрерменге көрсету. Киностудияға Азамат ағамыздың басшылыққа келіп жатқанының өзі үлкен өзгеріс әкеліп жатыр. Мысалы, мынандай іс-шара киностудияда болмағалы қашан. Орысша айтқанда, сейчас прям идет опять рассвет, новый рассвет. Киностудия президенті орынтағына жайғасқалы жасаған алғашқы бас қосуға Азамат Сатыбалды тыңғылықты даярланған. Қызыл кілем аста төк дастарханнан бөлек әр мейманды жеке күтіп алып құрмет көрсетті. Кино төңірегінде келелі мәселе көтерілді. Тұралып қалған қазақ фильм бойына қан жүгірт оңай шаруа емес. Енді ең басты мәселе президент қолдап жатыр. Оны өздеріңіз көрдіңіздер, мен президенттің қабылдауында болдым, көп мәселені анықтадық. Басты мәселе ол заң мәселесі ғой. Өйткені заң дұрысталмай, қазақ киносы алдыға баспайды. Азамат Сатыбалды Қазақфильм басшылығына келгелі 2 айға жуықтады. Ендігі мақсат киностудияға ұлттық статусын қайтару, киноны қолдау қорынан ірге ажыратып, коммерциялық фильмдерді таспалауды бастау. Коммерциялық продакшндар Қазақфильм бізге ақша бөлсе, Оскар алатын кино түсіреміз деп айтып жатады. Бұл жалпы мүмкін бе? Жоқ, біз өзіміз түсіреміз. Келе жылдан бастап коммерциялық бағытта жылына 10 кино түсіретін боламыз. Мемлекеттің қолдауынан бөлек. Қалай ойлайсыз, қазіргі таңда қазақ киносы қандай деңгейде? Өте жақсы деңгейде. Өсу бар, оны мойындау керек. Жаңа бір серпіліс болып жатыр. Саны көпті, сапасы аздау, бірақ үміттенеміз, көре жатармыз. Құдай қаласа, бұдан да жақсарады деген үміттеміз. Лана, давай к делу. Ты знаешь, кто я? Қазір апта сайын кинолар шығып жатыр, апта сайын премьера. Бірақ олардың бәрін ауыз толтырып кино деп мен айта алмаймын. Жұмылу керек, киногерлер бір ауыздан егер сол жұмысқа кірісетін болса, ол шешілмейтін нәрсе, ол шешіледі міндетті түрде. Қазақ фильмде кемшілік көп деп жатасыздар, атап айта аласыз ба соларды? Во-первых, привести в порядок внешний и внутренний, потому что... Біріншіден жөнді жұмыстарын жүргізу керек, себебі қазақ фильмге келетін шетелдіктер көп. Әуелі әжетхананы ретке келтірсе дұрыс болар еді. Қалай ойлайсыз, коммерциялық продакшндар мен қазақ фильм біріксе нарықта бір бум болар ма еді? Білмеймін, неге жасап көрмеске. Бум болу мүмкін, әбден мүмкін. Оны жасау керек. Әзаға келді басшылыққа, ол қай жерде жүрмесе де жастарды қолдаған кісі, сондықтан да мен ойлайым, әлі қазақ фильмде үлкен төңкерістер болады. Мен бүгін түбегейлі қарсымын, өткені қазір бәрі жаңа ақшаға тіреліп тұр ғой. Сендерге ақша керек пе, жоқ кино керек пе? Сендерге ой керек пе, жоқ бір пайда керек пе? Сол жағынан ойлану керек. Қазақ фильм қайта жанданады, бұған уәде беремін, деді Азамат Сатыбалды. Нәтижесіне уақыт төреші.
Альфалықтар да өздері жайлы топ туралы байопик түсіреміз дейді. Бірақ жігіттердің бүгінгі мәселесі жақында басталатын Қазақстан бойынша үлкен турлары. Сонымен олардың дайындықтары қалай? Қанша қаланы аралайды? Сымбат Сағындық айтып береді. Альфалық жігіттердің жанкүйерлерімен қарым-қатынастары ерекше, сәйкесінше тыңдарман тарапынан қолдау да бөлек. Жанкүйерлерімізді жай ғана тыңдармандар ретінде қабылдамаймыз. Біз Альфа ол бір үлкен отбасы деп қабылдаймыз. Яғни біздің жанкүйерлеріміз олар да Альфа, біз де Альфа, біз бір отбасымыз. Сол үшін бізде коннект өте терең. Альфа тобы шоу жасаудан, жалпы биден, хореографиядан, образдан бір қадам алда келе жатқан топтардың бірі десек артық айтқанымыз емес. Сол туралы? Бүгіл көріп жатқан заттарыңыздың бәрі бұл жайғана басы. Яғни промо деп айтса болады, ең қызықты сәттерді біздің Альфа тур 23-тен көретін боласыздар. Альфа тобы қазан айында Қазақстан бойынша турын бастамақ. 9 қаланы аралайды. Олар Астана, Қарағанды, Семей, Шымкент, Ақтау, Атырау, Ақтөбе, Орал және концерттерінің нүктесін соңғы болып Алматыда қояды. Біз енді дайындықты бастап кеттік. Бастап кеткенімізге бір-екі аптадай болды. Но жалпы бізде әндер басынан бастап дайындалуда. И ары қарай біз енді физически тұрғыда дайындалып жатырмыз. Биді, шоу қалай болады, ол жағын идеальный болады деп айта аламын енді. Досымен бірге қаскөйлерден қашып жүрген Нұрболат Абдулин, есірткі саудасымен айналысатын Ерке Бұлан Тоқтар, дүкенге ұрлыққа түскен Рүстем Жанаман мен Назар Шархан. Бұл Дастен Шәкіров таспалаған жүгірме картинасының сюжеті. Фильм шытырманға толы. Бұл хикая немен аяқталды? Толығырақ әріптесім Айдана Шалқар айтып берсін. Жігіттер, түзілейікші. Сізден жүре берейін ба? Мені біз қол айтқан едік. Біз бүгін Дастен Шәкіров таспалаған жүгірмек картинасының жабық көрсетіліміне келдік. Актерлық каста Нұрболат Абдулин, Ерке Бұлан Тоқтар, Рүстем Жанаман. Танымалдардың басына қосқан фильм не туралы? Дәл қазір бірге білетін боламыз. Жүгірмектегі негізгі рөл Нұрболат Абдулин мен Дастан Қасымшалға бұйырған фильмде екеуі арасынан қыл өтпес достар. Қандай жағдайға тап болса да қапыта қалдырмайды. Айта кетейік, бұл олардың толық метрдегі алғашқы басты рөлі. Қайрат деген герой, аңғал жігіт, жоғары қарай па карьерінің лестнице көтерілгісі келеді, бірақ жолы болмай жүреді. Ал бұл образды сомдап шығу қиын болған жоқ па сізге? Маған бар ғой, ең қиыны болған не қиын болды айтайын ба? Магазинде туфли киесіздер ғой, магазинде удобный сияқты болып көрдің, тура сондай художник по костюму маған туфлиді алып келіп берген кезде өте удобный болған. Бірақ түсірілім кезінде қысты аяғым. 10 күн бойы қиналдым, содан қатты қиналдым. Рөлден емес. Бұл картинада Назар Шархан да төбе көрсеткен. Актердің серігі әдеттегідей Рүстем Жанаманов. Кәнігі Баукеспе, әккі қылмыскерлер. Рүстем екеміз партнер болған кезде бәрі жеңіл өтетті, импровизация, анау. Сол үшін Дастенге де досым, бауырым, режиссер болған. Дастенге толықтай сенім артып, бірден қуалап жүр ойнап тастады. Айта кетейік, Назар жүгірмектің монтажын өзі жасаған. Енді әр кадрды мен өзім монтаж жасадым ғой. Әр кадры жатқа білем, әр кадры өзінше бір месседжі бар. Осы жылы үлкен экрандардан, толық метрлерден сізді көп көрерміз. Шаршап қалған жоқсыз ба? Енді көңіл прям қанағаттанып жүрген жоқ. Өзіме керекті тиісті рөлдерге әлі жетпедім деп ойлаймын. Мүмкін даже кетіп те қалуым мүмкін актерліктен. Неліктен? Ойлар болып жүр. Білмеймін енді, кішкене творческий кризис болып жүр. Әшім Ахмет қасақана ұйымдастырылған қылмыстың кездейсоқ куәгері бармен жігіт кейпінде. Бұл жерде менің рөлім енді бардағы бармен. Бармендер қалай бүкіл нәрсенің свидетелі ғой. Ал мынау не? Жүрсекші, қазақпыз ғой. Ал сізге актерлық ойын ұнады ма? Менде Нұрбулин, Нұрболат ол профессионал ол. Мен Дастанның ойын таңғалдырды мені. Шыны керек мен кәдімгідей таңғалып, Дастекеңнің мынандай шеберлі актер екен бүгін бірінші рет көріп риза болып тұрмын, және қолын алып ризашылығымды білдірдім.
қазақстандық кинонарықта араға апта салынбай жатып тағы бір премьера. Жүгірмек сол көп туындының арасынан оқ бойы озаша балама, оны бокс-офис көрсетеді. Ал енді диджитал жаңалықтарға ауыссақ, Apple компаниясы iPhone 15 Pro мен Pro Max-тың таныстырылымын жасады. Диагонали 6.1 және 6.7 дюймді құрайды. Енді смартфондар қызғылт, сары, жасыл, көк, қара түстерде сатылымға шықпақ. iPhone 15 Pro титаннан жасалғанын атап өтуіміз керек, себебі бұл Apple тарихында бұрын-соңды болмаған. Жаңа модельдер құны компанияның ресми сайтында $799 бастап, $1199 дейін. Одан бөлек жаңа смарт сағат та таныстырылды. Apple компаниясы Watch Series 9-ды $399 бағалады. Apple-дың жаңа өнімдері 22 қыркүйектен бастап сатылымға шықпақ, ал 15 қыркүйек күні алдын ала тапсырыс жасауға болады. Ал дәл қазір байдың қызын аламын толық метрінің жабық көрсетіліміне 2 билет ойнатамыз. Премьера 20 қыркүйек күні өтеді. Кеште Еркебұлан Тоқтар, Тамерис Жанғазинова, Жасұлан Айтенов сынды танымалдар болады. Үйлендіру керек бұл баланы. Айтпесем өсіп жүре береді сан. Өйткені өнір құрсына, одан да қалаға бар. Байдың қызына үйлен. Байдың қызына аламын. Бұл ауыл өмірінен шаршаған боз бала туралы толық метр. Басты рөлде Еркебұлан Тоқтар. Ол қара жұмыстан шаршап, қалаға байдың қызын іздеп кетеді. Мақсаты үйлену, қамсыз өмір сүру. Давай екеміз қояндар сияқты. Қоян қолтық араласып кетейік. Жабық көрсетілімнің билеттері сатылымда жоқ. Кино тусовкаға тегін барын келсе, дәл қазір мен қоятын сұрақты мұқият тыңдаңыз. Сонымен сұрақ. Альфалықтар концертіне қаншалықты дайын? Бағдарлама барысында дұрыс жауап айтылған болатын десе де дәл қазір қайтадан еске салайық. Ол жағын идеальный болады деп айта аламын енді. Инстаграмдағы біздің ресми Review News парақшамыздағы менің постымның астына дұрыс жауап жазып, белсенділік танытқан көрермен жеңімпаз атанады. Ендеше сәттілік. Ал мен сіздермен қоштаспаймын. Келесі бағдарламада көріскенше деймін. Жүргізушіге киім ұсынған Batman Swear брендіне алғысымызды айтамыз.